Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, ардамыздың тікелей эфирінде футбол және қазір Маңғыстау облысында Жаңаөзен қаласындағы Амин Тияқов атындағы орталық стадионда Лига Кубогының өте бір тартысты ойыны өтеді. Бүгін Жаңаөзен жерінде дәл қазіргі сәтте 37 градус нөлден жоғары аптап ыстық. Негізі Маңғыстау жерінде енді шіліңгір шілдеде осындай ыстықтар болып тұрады. Бұдан да ыстық кездерді талай көрген едік, сондықтан да 17:00-де осындай ауыр айында жігіттер осындай тартысты матч өткізгелі жатыр. Иә, Каспий командасы өз үйінде Жетісу клубын қабылдайды. Деуш былайша айтқанда Каспий командасы бір ғана гол соқты, қазір қақпаға соққан және 5 гол өткізіп алды. Иә, 5 гол деген кәдімгі көп әрине, оның барлығын бір командадан өткізді және қасындағы ойын бар. Сондай-ақ Адрасай қолмаса қауіпті бір шабуыл ұйымдастырып көруге болады. Көңілім пост не істеді? Көңілім қойды, бірақ әдемі пас берді және қақпаға соққыза көруге болады. Ой-ой-ой, қағынаға тиді, екі қынжылықтан қанат мағанып қол салды, бірақ көңілді ақыл бар ма? Каспий командасы мінекей ұрымтал сәтті ұтымды пайдаланды деген осы. 36 жастағы Санат Жұмаханов шабуылшы. Біраздан бері гол соқпай жүрген ойыншы қазір тамаша гол салып отыр. Каспий командасына онлайн таблицада шығарып бастады. Ал 35 жастағы Сергжан Мужиков қазір ой-ой-ой, өте қауіпті болды. Иә, қорғаушының қазір баспен жай ғана тастай салып еді, асырып, бірақ топтың шұбағаты өзгерген жоқ және Мокин өте сенімді ойнады. Осы биыл тізгіндеген еді. Қазір ой-ой-ой-ой, доптарды болықтың жағынан өте шықты және бұрыштама дейді, бірақ бұл жерде бұрыштама емес, доп Каспий командасында қалу керек жағынан. Иә, бұрыштама, мінекей Мокин әдемі қайтарды. Мокин Рауан орынбасан орталық қорғаушы қазір дәл қақпаштың алдына шығарып берген екен. Үзілістен кейін мінекей сары жиделі команда бірінші болып шықты. Қазір алғашқы соққыны жасауға мүмкіндік алып отқан жай бар және Жұмабектің соққысы сәл болмағанда голға ұласа жаздады. Ойыншыларды қазір жылдам таныстырайық. Равиль Атыхановты көріп отырмыз. Иә, қазір допты ойынға жақсылап тұрып қосып береді және қақпаға соқ бола ма? Болды, соққы. Мокин кезекті мәрте қарып жатыр. Рауан орынбасар, қателеспесем, соққы бағыттап көрді. Қазір ойыншылардың бірі жарақат алып қалды. Командасына көмектесу керек. Қақпаға соққы және Каспий екінші таймда бір шабуыл жасаған жоқ, бірақ гол соқты. 67 минутта есеп 2-0. Көңілім қос, гол авторы атанып отыр. Бақдәулет көңілім қос соңғы рет Тараз қақпасына гол соққан 20-шы маусым күні бірінші лигада 12-ші тур аясында. Иә, және Бақдәулет қазір жалпы алғанда Каспий дәл қазіргі сәтте жеңіске лайық ойын өрнегін көрсетіп жатыр. Міне соққы және гол, есеп айырмасы қысқарды. 71-ші минутта Жетісу жігіттері жабылып жүріп әйтеуір гол салды. Тамаша, қазір осы гол қонақтарға былайша айтқанда психологиялық бір басымдық беруде мүмкін. Мінекей пасты алды және қақпаға соққы жасалынды. Данияр Рүсенов гол салып отыр. Жетті қазір 21-ші нөмірдегі ойыншы және Дамир Марат сәл дөрек ойнап қойды. Карботқа қарсы дөрек ойнады және Марат қазір сары қағаз алып отыр. Алаңға жаңа ғана шыққан ойыншы Дамир Марат, 2-ші футболшы және ой-ой-ой, Марат Жұмабекте осындай мүмкіндіктер болды бүгінгі матчта. Ал төреші ысырып салды. Денис Телешов ойынның аяқталғандығын білдірді ардақтағай. Осылайша алаң иелері жеңіске жетті. Иә, Владимир Никитенко күні кеше ғана қызметінен кетті өз еркімен, өйткені соңғы ойындарда Каспий командасының жағдайы қатты қиындап кеткен еді.